Армысыздар эфирде диалог бағдарламасы. Бүгін біздің студиямызға Жас Отан жастар қанатының Петропавл қалалық бөлімінің жетекшісі Абылайхан Қайроллаев келіп отыр. Абылайхан, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Жас Отан жастар қанаты қашан және қалай құрылды? Әңгімені ең алдымен осыдан бастасақ. Жас Отан жастар қанаты 2008 жылы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қолдауымен осы біздің президенттің ниетімен қолданған болатын. Өзің іске қосылған болатын. Жастан жастар қанаттың ең біріншісі төрағасы ол Нұрлан Өтешов болған. Сол кезде жастан жастар қанаты барша Қазақстанға жаңа бір қозғалыс, жаңа бір жақсы да мықты да ұйым болып барша Қазақстанға танылған болатын. Ол кезден сол жылы жастан жастар қанаттың ең бірінші съезі өткен болатын. 2008 жылы. Бұл съезде Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жастардың алдында көптеген мақсаттар, көптеген тапсырмалар берген болатын. Бұл тапсырмаларды сол жастар барлығын жақсы орындады. Жастар саяси аренада өзінің орнын тапты. Көптеген жастар ұйымдар іске қосылды. Содан соң 2012 жылы жастан жастар қанатының екінші съезі өтті. Мен жастан жастар қанатына келген кезімде бірінші курс студентімін. Сол кезде осы Нұрлан Сыдықтың Мырзаның кезін кезінде болған болатын. Содан соң 2015 жылы кезектен тыс үшінші жастан жастар қанатының съезі өтті. Сол съезге мен өз басым баруға үлкен мүмкіндік туды. Бұл съезде біз еліміздің елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевпен кездесуде болдық. Байбек Бауыржан Қыдырәлиұлымен кездесуде болды, және де Нұрлан Сыдықұлымен кездесуде болдық. Осы үшінші съезде ең басты мақсатымыз ол жаңа стратегия, жаңа жастан жастар мақсатын алға қояр мақсаттарын талқылаған болатынбыз. Қазіргі кезде жастан жастар қанатының төрағасы болып Байманов Шахмардан Асқарұлы жуырда ғана төраға болып атанды. Қазіргі таңда да жастан жастар қанаты еліміздің алдыңғы қатарлы ұйымдары деп айтуға болады. Қазір сіздерге жүктеліп отырған міндеттер қандай және қандай шараларға атсалысып жүрсіздер? Ең біріншіде жастан жастар қанатын іске қосқан кезде оның ең басты мақсаты ол еліміздің президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың және де Нұр Отан партиясының жастар арасында қолдау көрсететін жастарды бауы және де оларды іске қосу деген осының мақсатта жастан жастар қанаты іске қосылған болатында. Біз негізі 5 жоба бойынша жұмыс істейміз. Олар сәтті қадам жобасы, жастар кадрлық резерв жобасы, Нұрентек жаңа іске қосылған жоба, Жастар отанға атты үлкен жобамыз бар, және де Национальная лига КВН атты жайдарман лигасына арналған жоба. Бес жобамен. Біз тек қана осы 5 жобамен ғана емес, онымен қатар көптеген денсаулыққа пікірсайысқа арналған іс-шаралармен айналысамыз. Жастар кадрлық резерві жобасы туралы тоқтала кетсеңіз. Жастар кадрлық резерві мен үшін өте жақын танысты жобаларының бірі, себебі 2015 жылы осы жастар кадрлық резерві жобасының финалисті болып Астана қаласындағы бір жұмалық білім алатын модульге қатысып келген болатынды 2015 жылы. Бұл жобаның ең басты мақсаты ол Қазақстанның алдыңғы қатарлы жастарының осы болашақта қызметке дайындау болып келеді. Ол кезде 2015 жылы осы жоба үш кезеңнен тұратын болатынды. Біріншісі осы резерв.кз сайтында өзінің өтінімді қалдыруға керек болатынды. Сол ең бірінші істеген ісім осы резерв.кз сайтына кіріп өзінің өтінімді қалдырған болатынды. Одан соң тамыз айының ортасында Нұр Отан партиясының ғимаратында ең бірінші біздің собеседованиеміз өтті. Бұл собеседованияда көптеген қызықты да сұрақтар қойған болатын. Бұл жастар кадрлық резерві біз үшін не береді, қандай не үшін барасың деген сияқты сұрақтар болды. Сол собеседованиеден өтіп, былтыр 2015 жылы қараша айында Астана қаласында бір жұмалық білім беру модуліне қатысып келдім. Бұл білім беру модуль мен үшін өте үлкен әсер етті, себебі ең біріншіден ол көптеген жаңа таныстар, және де көптеген тренингтер,
Ренде болашағымды жана болашаққа деген жана көзқарастарым пайда болады. Өмірге деген басқа көзқарасын табуға болады. Себебі ол кезде семен көптеген психологтар, көптеген уже көптеген тұлға болып қалыптасқан үлкен кісілер жәнінде аға депутаттарымызбен кездесу болады, кездесуге қатысқан болатынмызда. Ол кездесулердің ең бастысы сен ол кезде диалог ретінде осы көптеген үлкен тұлға болып қалыптасқан адамдармен сөйлесіп, олардан бір кеңестер сұрап, ешқандай кедергісіз сөйлесе алатын бір мүмкіндік болды. Сол үшін маған өте үлкен әсер берген болатын. Осы жылда жастар кадр резерві үшінші кезеңі өтті. Жуырда ғана Астана қаласында біздің облысымыздан Астана қаласына бір тұлға қатысқан болатын. Ол Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің 4-ші курс студенті Шеминг Виталий деген студентіміз осы жастар кадр резервінің финалист болып Астана қаласына барып келді жуырда ғана. Бүгінгі күнге резерв бағдарламасы бойынша біздің облысымыздан 30-ға жуық тәлімгер резервте тұр. Және де олардың арасында көптеген қатысушылар қазіргі таңда жұмыспен қамтамасыз етіп жұмыс істеуде. Көбісі қандай мамандықтар? Қатысушылар әртүрлі мамандықтар оқиды және де жұмыс істейді. Себебі мен өз басым бұл 2015 жылы барған кезде өзім радиотехника мамандығында оқимын. Биылғы жылғы біздің қатысушымыз биология мамандығында білім алуда. Сондықтан бұл бағытта көптеген маман иелері қатысуда. Жаңа Нуринтех деген жаңа жоба пайда болды дедіңіз. Бұл қандай жоба? Нұрентек деген жоба ол өте қызықты да жаңа жобаларының бірі, осы жастар жастар қанатының. Оның ең басты мақсаты ол еліміздің экономикасының тұрақты дамуына бір септігін, көмегін тигізетін жаңа жобаларды іздеу және де оларды жарыққа шығару. Бұл жобаның ең басты бір қызықтығы бірінші орынға ең мықты да ең қызықты жобаға 8 миллион теңге Сияқы ретінде 8 миллион теңге беруде. Бұл жобаның 5 номинациясы бар. Ол 5 номинациялар бар. Олар біріншісі әлеуметтік маңызды жобалар, екіншісі техностарт деген атаумен, үшіншісі үздік жас ғалым, төртіншісі жастарына инновациялық жобасы, және де бесіншісі перспектива деген атпен 5 номинацияда осы жобалар қаралады. 15-ші қарашаға дейін жобаларды қабылдау бөлімі өтті. Міне, алдымызда нәтижелерді күтіп отырмыз. Солтүстік Қазақстан облысынан 11 жоба өзінің ниетін білдірді қатысуға. Енді нәтижелерін күтіп, осы Солтүстік Қазақстан облысының жастарының арасынан бір жақсы жоба шығады деген ойдамыз. Бұл 8 миллион теңге сыйақы, бұл республика бойынша бір адамға берілді. Бір адамға, иә. Бұл жобаны іске асыру үшін, осы бұл жобаны жарыққа шығару үшін 8 миллион теңге. Ол үшін бір озық идея болу керек, иә? Біздің жастар не ұсынды? Мысалы, қандай бір жобаларды ерекше деп айтуға болады? Сіз танысқан шығарсыз. Мен танысқан бір жобалардың бірі, ол Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің студенті Каримов Абылай деген студенттің жобасымен танысқан болатын. Ол студенттің жобасы, ол осы көптеген жастар қазір ұялы телефондармен ұялы телефон ол қазіргі жастардың ең бірінші қолданатын заты деп айтуға болады. Сондықтан бұл ұялы телефонды әрдайым зарядтап отыру керек. Сол себепті бұл студент, бұл оқушы осы адамның киімдеріне бір құрылғыны ойлап құрастырып, ол құрылғы арқылы өзінің ұялы телефонын зарядтап отыруға мүмкіндік береді. Сіздердің қатарларыңызда қанша жас бар? Қазіртінде 10354 жасотандық бар Солтүстік Қазақстан облысы бойынша. Бүгінгі күні ғана қатарымызға жаңа 5 адамды қабылған болатынбыз. Олардың арасында спортшылар, пікірсайысшылар және де студенттер де бар. Оларды айтып кетсек, ол Эктова Екатерина Александровна және де пікірсайысшылардың қатарынан Тұрсынов Бақытжан деген жас
Пікірсайшаны бүгінгі осы күндері жастар қанатына қабылдаған болатынды. Жуырда ғана Астана қаласында Нұр Отан Кубогы деген атты үлкен пікірсайыс ойыны өткен болатынды. Сол турнирде үздік спикер номинациясы бойынша біздің жерлесіміз Тұрсынов Бақытжан осында үлкен жеңіспен орал отыр. Сіздердің ардагерлерге үй шаруасына көмектесіп жатқандарыңызды естіп қалып жатамыз, иә? Ардагерлерге қаншалықты қол ұшын созып тұрасыздар? Бүгінгі күні Солтүстік Қазақстан облысының жастар қанатының мүшелері мен жүзге жуық ардагерлерге көмек көрсетілген болатын. Бірінші қазан күні барша қарттар күні біз 30-ға жуық волонтерлермен қаламыздың көшелеріне шығып, барша қарияларды, зейнеткерлерді осы үлкен мерекемен құттықтап, гүл шоғымен құттықтау қағазын сыйға тартқан болатынбыз. Тағы қандай бастамаларды қолға алып жүрсіздер? Біздің тағы да бір бағытта жұмысымыз, ол мейірімді жүрек бағдарламасы бойынша осы көптеген балалар үйіне өзіміздің шағын концерттерімізді қоямыз, шағын сценка спектакльдарымызды осы балалар үйіне әрдайым шығулармен қонаққа барып отырамыз. Мысалы 24-ші қараша күні біз осы Соколовка ауылындағы балалар үйіне үлкен бір концерттік бағдарламамен барады деген ниетіміз бар. Алдағы уақытта қандай жоспарларыңыз бар? Алдағы уақытта осы Солтүстік Қазақстан облысының жастар қанаты көптеген спорт бағытындағы көптеген іс-шаралар өткізеді. Тағы да біздің бір үлкен жобамыз ол Петер Кап атты футбол турнирі. Қазіргі таңда Петропавл қаласының ашық кіші футболының лигасы өтіп жатыр. Біз осы бағытта көптеген іс-шаралар өткіземіз. Олардың басы ол жастар арасында салауатты өмір салтын насихаттау. Осы бағытта көптеген шара өткіземіз. Абылай хан, осы мен сұрақтарымыз тәмам. Сізге әңгімеңізге көптен көп рахмет. Жұмыстарыңыз жемісті болсын. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Құрметті көрермендер, осымен диалог бағдарламасы аяқталды. Арна эфирінде қайта жүздесеміз. Аман сау болыңыздар.